Қойышларығызны электрігіз, біз Марсқа ел тұтабыз. Бірнеше астронавтқына түгіл мүңіләген кіші Марсқа ұшашак. Хәм сізнің ештешілерігіз Марс проектлары үстінде әшілейшек, бәлкі сізнің балларығызның көйбіравләрі Марсты әшілейшек. Бұ қазір бәлкі нешіктір сәйір тұйыладыр, ләкін мен сізге оңлатырға тілейм, қойшан хәм нешік біз Марсты әші алабыз. Хәм бірінші сұрау шындай, біз Марсқа не үшін барырға тиеш? Неге бізге жердегіне тұр болмай? Неге жердегіне еші болмай? Бәлкі шылайдыр әйе. Мен мұнда екі түп сәбәп көрдім. Біріншісі, біз хәм бізнің жер шарыбыз, ол кенет зағиф. Мәселен, бір зұр астероид, яйса башқа бір күркініш шындай бір, бізні югіте ала мәселен. Хәм бізге башқа планетарларда бәлкі давам етерге тұры келешек. Тұрмышы бізні. Лекен екінші сәбәп ол тағында мүхим, менімші, біз кішілер яңа әйбірлеріні үзлерге табарға яратабыз. Біз Американы, Австралияны аштық, Антарктидада болдық, дингіз түплерін үйренәбіз. Хәм шының үшін біз Марсқа бармайша қала алмайбыз. Ол біздің табиғаты бізді бар. Хәм енді біз айда болды, кішілер айда болды, хәм енді ол аның қәтілігі қазір қызық түгіл. Қазір Марсқа бару шындай түп мақсат бүтін космос индустриясының әйтек шылай. Мәдәниет хәм фәннің қайбір бек қазанышлары шуңа көрі дүния көрді. Біз үзіліп табып ерген үшін енді. Хәм әйе Марста колония ашсақ, ол бек көп ақша тәләп етешек. Хәм ол ақшаны біз бұ дүнияда да яқшы құлағаны алырбыз, әйме? Хәм мұнда да біздің проблемаларымыз бек көп. Хәм бәлкі біз Марсқа көшітсек, онда да біз Марсыны пышырата да алабыз, жеріні пышыратқан кебек. Лекен, ойлап қарағыз. Біз Советтар Союзы бірінші кішіні космосқа ұшырдық, бірінші спутникіні ұшырдық. Хәм американлар, алар айға бірінші кішіні отырттылар. Хәм ол вақыт кішілер бір-бірлеріне қарап ойладылар. Біз мұны ішілей алсақ, біз бүтін әйбіріні іші алабыз. Хәм менім әйе. Хәм бәлкі біз Марсқа көшкеш, кері жерге қарасақ, бәлкі ойларбыз, біздің жеріміз не қәтілі қиметлі, біз анарға башқаша қарарбыз, не қәтілі қиметлі егеліні аңларбыз. Лекен Марс жерінің кардаш планетасы түгіл. Шынки, мәселен, Марс жерден аның диаметрі 2 тапқыр кішірек, айның, мәселен, ол 4 тапқыр кішірек. Хәм Марста атмосфера бик нәзік, анда ол 100 тапқыр, хава басымы 100 тапқыр әзірек. Хәм орташа температура минус 63 градус. Ол орташа температура, демек, анда тағында салқынырақ температуралар бола. Максимум температура 21 градус тересінде. Хәм Марста тәулік дауымлығы 24 сағат 37 минут. Ол жерінікіне бик шаған. Шуңа қыра бұ бик әйбәт әйбірейі. Анда гравитация 38% жерінікінен тәшкел етті. Демек, мәселен, сіз өз машинағыз үстінден секіріп шыға аласыз. Хәм кім ұшарға, секірге ярата, ол кішілерге Марста бекер ахат болашақ. Лекен бір зұр проблема бар. Марс бізден бек ерак, бек ерак. Мәселен, ай әйтек, ол 400 мін километр бізден. Хәм Американ астронавтлары олар үш күн онда бардылар. Марсқа барыр үшін онда 400 миллион километр, мін тапқыр көбірек. Хәм онда барыр үшін бізге 8 ай вақыт керек. Ойлап қарағыз, 240 күн сіз коллегаларыңыз білен бірге консерва банкысында ұшасыз. Ол бек зұр проблема болашақ енді. Онда тезлік, жер тезлігіне яқын, секундына 30 мың метр примерно. 30 километр секундына. Хәм біздің анда барып жету оңышы да бек әйбәт түгіл. Біз 50-ге яқын ракеті жібердік Марсқа. Хәм алардың іштен бірігіне оңышлы отырды. Мұнда көре аласыз. Советский Союз, Россия, хәм башқа елдер нешік жіберділер. Хәм көбісі барып жетмеді. Юг алды, яйсе юлда бұзылып, юқа шықты. Хәм біздің қазір Марсқа алып барырлық ракеті баста юқ. Американларының Сатурн 5 ракетасы бар еді. Ол аларыны айға жеткізді. Олар аның білен ең сыңғы ракеті 1973 елда Skylab космический лабораторияна жіберділер. Хәм аннан сыңғы андай ракеті қазір ел. Қазірге ракетлар алар 2 тапқыр кішірек мұнардан. Хәм біздің шындай сұрау туа,
Марсқа біз қашан барып жетеміз? Мұндай проблемалар болғанда қашан барып жетеміз? Хәм қазір ғалымдар айтады, 2050 жылға барып жетсек, бұл бек әйбәт фикір. NASA айтады, 2040 жылға, 2031 жылға алып жеткіземіз де кішілерді. Ләкин менің фикірімше, енді 2031 жылда біз хәм NASA ойламайшақ кішіні нешік жеткізілген Марсқа, шынке біз енді Марста болашақпыз. Бұл нешік болашақ? Бұл кіші, ол айта, 2025 жылда мен кішілеріні Марсқа алып барам дейді. Әйтек енді ол бек оптимист кіші, аның есімі Илон Маск, ол Tesla автомобилерінің хәм SpaceX компаниясының генераль директоры. Ол бек оптимист кіші, шуңа айтек 2025 жыл болмасын, 2028 жыл болсын, 10 жылдан мен ойлайым біз Марста болашақпыз. Хәм мұны ізбатларға керек, әйме, бұл бұш сөз төгіл бір бетінді. Бұл қайда еді 15 жыл өлік. Бұл Tesla автомобилі, 15 жыл өлік Tesla компаниясы барлыққа ғана келді. Хәм ғалымдар айтарлар еді, 50 жылда біздің әйбет электромобильдер болмайшақ дейіп. Хәм қазір күнде қарай, бұл автомобильдер популяр, олар жүре ала, 500 шақырымны ұза ала, бір заряд білен. Хәм бұл кіші автомобиль индустриясында революция жасады. Бұл аның ракетасы, бұл Falcon Heavy, дүнияның ең кішілі ракетасы. Хәм Илон Маск аны 15 жыл әлік олар бірнінде запуста ясамылар. Ол 15 жылда юқтан космический агентство ясады, дәулетлер ясаған әйбірін ясады. Хәм бұл ракета қазір дүнияда ең кішілі, ол қазірге күнде де Марсқа 17 тон груз алып бара ала. Мәселен, жіберсек. Әйе, хәм екінші слайда біз көрәбіз. Илон Маск өзінің машинасын шының білен космосқа, Марсқа тура жіберді. Бірнеше, ну, бұл енді бұла. Әйе, бірнеше ай дейік әлік, ярты ел әлік. Міне, қазір бұл автомобиль Марсқа ел тұтайынды. Өз автомобиль әйе, жіберді әйе. Хәм Марсқа яшар үшін бізге нәрсе керек. Дүнияда яшар үшін бізге бұл дүрт әйбір керек. Ризық, су, ұшық, хәм кейім. Марсқа тағын бізге кислород керек. Хәм айырым-айырым бұл әйбірлеріні қарайық. Марсқа су әз дейлер. Марсның езі ұл туфрак шындай шүл кебік көріні. Лекін шынлап қарасақ, ғалымдар тапқанар, анда бірден 80%-қа қадар су бар туфрағында. Туфрақ астында, ішінде, хәм башқа. Хәм мәселен, анда кратерлар бар. Кратерлар ішінде бұз бар. Хәм ұл бек көп. Хәм Марсының полюсларында да бұз бек көп. Мәселен, ұл бұзны бүтінлей үрітсең, Марсының езінің көбі 9 метр су білен қапланыр енді. Анда деңгіздер болғыр еді, сулар болғыр еді. Қазірге, демек, біздің мақсатымыз ұл бұзның ешіктір үрітірге керек. Мәселен, біз колония тізесек, бұл кратер янында да колония тізе алыр едік. Мәселен, суны алыр үшін. Екінші мәселе, яғни екінші метод суны алыр үшін ұл хауадан су алып бұла. Марсының хауа дымлылығы, шағыштырмайша хауа дымлылығы 100%-қа жеті. Демек, анда су бек көп әйі. Ну, температура түбен болғанға ол демек бек көп су түгіл, лекен мұндай аппарат, мәселен, ойлап шығардылар Вашингтон университетінде. Ол хауадан су шығара ала. Аны көйіп, су алып бұла, мәселен, Марс үстіне әйдейі. Хәм тағын бір проблема ол қайдан кислород аларға. Кислород Марста юк, анда бар углекислы газ. Углекислы газ 96%-ын тәшкіл етті атмосферінің. Лекен ұлап қарасақ CO2, әйме CO2, анда кислород 2 бар. Демек 78%-ы кислород. Демек бізге углекислы газыны кислород кәйләндірге керек. Хәм MIT университетінде мұны мұшындай аппарат ойлап шығырдылар. Мокси деп атала ол углекислы газыны кислородқа айландыра ала. Ризық мәселесі. Ризық шуай келіп шығайынды Марста. Біз анда 20% ризықны гидропоник үстірілген ризық білен ала алабыз. Яғни үстірі алабыз Марс үстінде. Лекен 80%-ын бары бір жерден алып келерге тұры келешек, қырытылған келеш, ол бек көп. Хәм бұл өзгермейшек, елғалар, анда яңғырлар яуа башылған іші Марста. Яғни бізге бек көп ақша сарафитерлерге керек болашақ, ризық алып келерге. Таң бір мәселе ол ұшық. Яғни ұшық орыны қойда бізге космик радиациядан, күйеш долқынларынан, аның радиациясына қойда қашырға. Біз бірінші етапта
шундай шештерилген хава белән тулган биналар кулланабыз. Һәм караплар үзләре дә безгә ышык булачак. Ләкин соңыннан безгә барыбер җир астына качырга туры киләчәк. Марста, чөнки анда радиация бик көчле. Анда атмосфера булмаганга радиация бик көчле. Кайдан, мәсәлән, җир астына бик инде рәхәт түгел бит яшәргә, әйме? Һәм шуңа күрә НАСА уйлап чыгарган Марсның туфрагыннан кирпеч ясау. Һәм алар тапканнар шундый юл, анда пластик степ туфракка, шунардан кирпеч ясап була, микродолкынлы пештә аны кыздырып, кирпеч ясап. Һәм мәсәлән, калын-калын диварлардан биналар тизе була Марста. Һәм соңгы мәсәлә ул кием. Чөнки безнең дөньяда монда без инде нәзик киен алабыз, чөнки бездә җылы, атмосфера басымы көчле, анда атмосфера басымы бик әз, 100 тапкыр әзрәк бездән. Шуңа күрә безгә кием ул безнең эчке басымны тотып торырга тиеш. Һәм җылы билергә тиеш, һәм дә радиациядән сакларга тиеш. Һәм менә MIT университетында шундый кием, бу хатын ул үзе галим, шул киемне уйлап чыгарган, ул шул бөтен мәсьәләне чишә. Һәм ләкин уйлап карасак, бу бик гади түгел, әйме, яшәргә инде Марста. Күп проблемалар бар, ничек тә рәхәт түгел. Ләкин тагын бер кызыклы юл бар. Ул Марсның климатын үзгәртү. Терраформирование дип атала. Марсның полюсларында бик күп боз һәм бик күп углекислый газ боз формасында. Аны кыры боз дибез инде, сухой лед. Ул анда бик күп. Һәм ул бозны эретеп була. Һәм ул бозны эретер өчен иң шундый кулай рәхәт юл ул кояш парусын куллану. Кояш парусы белән кояш дулкынларын, нурларын фокусировать итеп бер почмакта, бер урында аны эретеп була һәм ул атмосфераны күпкә-күпкә арттырачак. Һәм температура әз-әз генә күтәреләчәк. 20 елда инде әкрен генә температура үзгәрә башлый. Һәм мәсәлән, хәзерге вакытта да экваторда әйтик, иң җылы җәйге көндә Марста 21 градус температура. Нормаль температура дигәндә 21 градус начар түгел, ләкин шул көндә төнлә, конечно, минус 40 була температурасы, шуңа күрә бик рәхәт түгел. Төп сәбәбе атмосфераның булмавы, бик нәзек булуы. Менә шулай булгач инде соңында берничә ай берне тагын әйтәсе килә идем. Анда бит инде без полюсларны эритсәк, атмосфера барлыкка килсә, барыбер углекислый газдан гына торачак беренче вакытны. Һәм аны инде кислородка әйләндерү өчен, яңгырлар булу өчен, карлар явы өчен, үсемлекләр үсә алу өчен меңләр ел кирәк. Ләкин ул мең еллар узгач, бәлки Марс безнең җиргә әкренләп ышый башлар һәм кешеләр шунда яши алар бәлки. Һәм дә басым безгә, мәсәлән, атмосфера басымы безгә бик күп кирәк түгел. Мәсәлән, безнең басымнан эштә бер өлеше булса, без яши алабыз. Скафандрсыз яши алар идек, мәсәлән, Марста. Һәм андагы атмосфера ул таулардагы атмосферага охшар, шундый әзрәк суык булыр, ләкин торырлык булыр дип уйлыйм. Һәм соңында әйтәсем килә, без ничек беренче кешене космоска җибәргәч, ничек кешеләр бер-берләренә карадылар, әйме, без шундый әйберләрне булдыра алабыз икән, без күп әйбер эшли алабыз икән дип, Марска беренче кеше аягын баскач, шул вакыт безнең өчен, чынлап та, шундый ук тагын бер период башланачак. Кешеләр уйлаячак, без моны булдырабыз, без күп әйберне булдыра алабыз. Хәзер, мәсәлән, бер 10 яшьлек малай я кызны сорасак, Марска барырга телисеңме? Сорасак, Марска барырга телисеңме дип. Барасыңмы Марска? Әни барса бара, әйме? Әйе. Әзрәк өлкәнрәк малайларын сорасак, инде алар күбесе хыяллана, алар инде хыялланыр Марска барырга дип. Шуңа күрә минем фикеремчә, өмет бар безнең. Һәм 10 елдан беренче кеше шунда басыр дип уйлыйм. Сорауларыгыз булса, мин җавап бирергә әзер. Ничек? Ну, без бит аны алай тиз бөтенесен эрит алмыйбыз. Аны, мәсәлән, шулай булса, бөтенесе эрисә иде, 9 метр су булыр иде. Ләкин бездә дә бит шулай ук, мәсәлән, полюсларда кар бары бер кала. Марс ул кояштан ераграк, анда инде бары бер салкынрак булачак. Инде безгә кирәкле мигдарда гына су эритәбез, мәсәлән, калганы кала инде полюсларда. Шулай инде, әйе. Һәм, мәсәлән, анда Илон Маскның идеясы, анда, мәсәлән, атом бомба ташларга, полюсларга.
Хәм ул моментально ри, парниковый эффект башлана. Ну, аның радиационный эффектлары бар, аны ойларға керек. Анда енді, мәселен, алай бірнеше йөз йыл көтерге тұру келешек. Ну, анда бүтін бұ бурилары, бүтін бұ әйбірлері тұқтаған шейінді. Анса әлі белгілі түгілі. Әй, баштан бірінші кішіні жіберге керек әлі. Лекін әйтірге керек шыны, қазір дәулетлер контроль етмей ол мәселені. Яғни көресіз, шәксі компаниялар ұмтыла космосқа, көп ракета компаниялары қазір барлыққа келді. Хәм, менімше, шәксі компаниялар, SpaceX кібі компаниялар, олар бірінші кішіні елтәшек космосқа. Біздің Россия енді бек қазір планлаштырмайда кішіні алып барған, чүнкі біз енді ол мәселеде орта қалдық біраз. Минус 63 градус, ол орташа температура. Яғни максимум 21, минимум анда 130 фәлен градус. Ракета білен барабыз. Анда, бір-ай-бірін аңлатам сізге, қызықлыдар енді, шынке бүтін кіші білмейкім астрономияны бұлай яқындан үйренмеген. Біз ойлыбыз, мәселен, екі нұқта арасында ең қысқа ел ол сызық дейп, әйме? Хәм ойлыбыз Марсқа да шылай турығына барабыз дейп. Мас бізге, мәселен, 55 миллион километр яқынлықта бола. Ол бек яқын. Мен бет айтып сізге көбірек мұнда 400 миллион дейдім барыға. Ол 55 миллион бола. Лекен турыдан ғына барып болмай. Шынке қияш бізіні тарта, біз Марсқа турыдан ғына бара алмайбыз. Ол бек көп энергия керектірі. Шыңа көрі біз барабыз эллиптический траекториядан. Мәселен, екі түгәрек траектория, оларыны бірге ләштірдіген, шында эллиптический траектория бар. Ол 8 айлығы бір траектория. Хәм барғандан да анда бек зор проблем ол космическая радиация. Анда енді нешіктір, анардан нешіктір сақланырға әлі юллар бек табылмады. Қай бір кішілер әйтелер, мәселен, біз астероид ішіне кіріп, шының білен бірге бара алабыз. Яйсе, яңан ендір юллар ойлап шығарға керек. Шынки кіші 8 ай ішінде бек зор проблемлар кешірі ала космоста. Ну, қазір, мәселен, Falcon Heavy ракет сол 17 тон груз йүк алып бара ала Марсқа. Демек ол бірнеше кіші, хәм аларға керекілі су, ризык, әйе. Хәзір алып бары бола, ләкин проблема шундай. Хәзір кері қайтара болмай кішіні. Марсқа біз аны жеткірсек, андан бит ракеталар йүк, анда бір нәрсе йүк кішіге анда қаларға тұра келешек. Хәм, мәселен, қысынғы интервьюда Илон Маск айтты, мен әзір дейді, өзім анда барып қаларға дейді. Анда бірнеше компания енді жиған еді кішілеріне, мәселен, Mars One деген компания, датский, по-моему, ол бірнеше ел ілік туплады шындай ғаризаларыны, кім Марсқа баруға тілей. Шолар арасынан кішілеріні сайладылар, лекен ол компания бек ақша жеткізіп бітірмәді енді. Алар шының білен нешіктір бітті енді аларының ішілері ейі. В один конец билет ейі. Бірінші вақыт шолай бұла. Керек айтыр үшін Марстан бізге керек болыр Марста топливо табырға. Яғылық тапмасақ, өзі біз білен алып болмай, шынке, мәселен айтек, 17 тон екіні Марсқа албар үшін, онда көбірек, 100 топқыр көбірек топливо керек. Мәселен, айдан керек айта алдық. Лекен айға да барғаш, айның гравитациясы 6 топқыр әзірек жерден. Анда бек көп топливо керек түрлі оның қатлігі. Марсының гравитациясы кішілерек, шыңа көрі топливо болмайша, яйсе яңа топливолар табмайсалар, ғалимнер қайты болмай. Судан бұла топливо ясап, анда водород бар, шынке. Лекен ол да бек көп энергия керек анарға. Ол энергияны әлі заводлар ясарға. Бек зор рахмет, ектебарғыс үшін. Рахмет.